24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен, Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздерме. Алдағы 10 минут аралықта мен және менің әріптестерім сіздерді мәдени өмірдегі басты жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Қазақстанға алғаш рет грек пианиношысы Панос Каран ат басын тіреді. Корольдік музыка академиясының түлегі, көптеген сыйлық егері, түрлі байқаулар мен фестивальдердің лауреаты атанған музыкант белсенді гастрольдік сапарлармен әлемнің үздік деген сахналарында дүниенің белгілі және атақты музыканттары оркестрмен бірге отырып өнер көрсетіп келеді. Пианиношының Астанаға келуі Қазақстан Республикасындағы Грекия елшілігінің ұйымдастыруымен ауқымды концертпен аталып өтілді. Ғажайып музыка әлемін Панос Каран өз үшін 7 жасында ашқан. Сан жылғы маңдай терін төккен еңбегі босқа кетпей атап отыр. Бүгінде пианиношы Карнеги Холл, Саус Бэнк орталығы, Эрмитаж, Вен концерт холлы және тағы басқа әйгілі сахналарда өткен концерттермен мақтан алады. Сондай-ақ музыкант атақты Орион Лондондық оркестрдің сүйемелдеуімен Рахманиновтың нөмір 3-ші концертінің дебюттік альбомын жазып шығарып отыр. Я очень люблю музыку, я очень люблю возможность. Мен музыканы өте қатты сүйемін, және музыканы халықаралық тіл деп білемін. Осы тілде сөйлесу мүмкіндігін жақсы көремін. Және музыканттың қайда, қайдан келгендігі маңызды емес. Барлығы да әуенмен тілдесе алады. Сондай-ақ пианиношы Валенсия симфониялық оркестрімен, Ұлыбритания, Жапонияның үздік оркестрлерімен және Африка мемлекеттік оркестрімен бірге жұмыс жасап көрген. Я последние три дня работал с оркестром. Мен осы соңғы үш күнде Астана операның оркестрімен жұмыс жасадым. Бірге жұмысты жақсы атқардық. Қазақстандағы музыка деңгейі өте жоғары екендігі бәріне аян. Мен олармен жұмыс істегеніме өте қуаныштымын. Және олармен бірге өнер көрсету үшін бүгінгі концертті де сабырсыз күтемін. Панос Каран көптеген қайырымдылық концерттерін беріп келеді. 2011 жылы музыканттың бастауымен жаңарға бастайтын кілт деген атпен коммерциялық емес ұйым ашылды. Бұл ұйымның ұраны атанған сауал: музыка әлемді өзгерте ала ма? Және әр концерт сайын пианиношы әлемді әуен өзгерте алатындығын сан мәрте дәлелдеп келеді. Өзінің зор үлесін табиғи апаттар мен қарулы қақтығыстар кезінде миллиондаған адамдарға қолдау көрсетіп, қол ұшын берген деп санайды. Ал музыканттың шығармашылық жоспары шын мәнінде өте керемет. Қазақстандағы сапарынан кейін гастрольдік турмен Ресейге аттанып, Екатеринбург, Иркутск және Владивосток қалаларының балалар үйлеріне ат басын бұрмақ. Ал биылғы жылдың ең ірі жобасы ол Фукусимадағы цунамиді басынан өткерген балалармен бірлескен музыканттың өнер көрсетуі болады деп күтілуде. Жапонияның жас музыканттары атаңызға айналған Лондондағы Куин Элизабет Холл залының сахнасында өнер көрсетуі ерекше мүмкіндігіне ие болады. Алдарыңызға бұлайда Қазақстанның мәдени өмірінің бөлінбес тетігі болған адамдар мен оқиғаларды ұсынамыз. Бұл күні 1955 жылы кинорежиссер Абай Қарапықов дүниеге келген. 3 қысқа метражды, 10 деректі және 4 толық метражды көркемдік фильмдерін түсірген. Белгілі қазақстандық тағдырлар тоғысы және Қара шегіртке телехикаялардың продюсері. 1996 жылы ол қазақ фильм және Ресей Федерациясының Госкиноның бірігуімен «Тот, кто не жене» кинокартинасының режиссері болады. Бұл фильм 1996-1997 жылдарындағы ресейлік кинопрокаттың көшбасшысы атанды. 1999 жылы режиссер Мәскеу халықаралық кинофестивалінде марапатқа ие болған «Фара» фильмін түсіреді. Абай Қарпықов АҚШ, Германия, Франция, Египет, Израиль, Аргентина, Ресейдегі халықаралық кинофестивальдердің жеңімпазы атанған көптеген фильмдердің авторы әрі режиссері. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.